Маңғыстау облысындағы мұнай кен орнында жұмысшының қаза болуына байланысты қылмыстық іс қозғалды. Қарақия аудандық полиция бөлімі бүгін түнде болған оқыс оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр. Өзен мұнай газ мекемесіне қарасты өндірісте мұнай ұңғымасы мен көтергіш агрегат кенет отқа оранған. Оқиға орнында КСБ серіктестігінде жүк көтергіштің жүргізушісі болған ер адам мерт болды. Марқұм 45 жастағы Бене ауылының тұрғыны екен. Енді компания жерлеу рәсімін өткізіп, отбасына материалдық көмек көрсетеді. Ұңғыманың жерасты жөндеу жұмыстарын жүргізу кезінде мемлекеттік номері 113 АН Урал маркалы автокөлігінің жануы салдарынан бір адам оқиға орнында қаза тапты. 1979 жылы туылған Абілкасымов Сесен. Қазіргі таңда өрттің себебі мен шығыны анықталуда.